Брюссельдің орталығына мыңдаған гүлден кілем төселді. Мәңгілік тұрмаса да, мән мағынасы зор туынды Гранд Плас алаңына келген қонақтардың көз қуанышына айналған. Мұндай кілемді Брюссельде 2 жылда бір рет қана көруге болады. Оның өзінде арнайы бір тақырыпқа негізделеді. Биыл гүлді кілем 20-шы рет төселді. Түрлі түсті гүлмен көмкерілген мына кілем Бельгия мен Жапония арасындағы дипломатиялық қатынастардың 150 жылдығына арналған. Көздің жауынылар көркемдікті жасауға дәстүр бойынша түрлі түсті 100 мыңға жуық бегония гүлі мен 10 мыңнан астам нарғыз гүл жиналған. Сан мыңдаған түске боялған мына кілемі 600 000 гүлден төселді. Ғажап емес пе? Әрбір гүл өз орнында болуы шарт. Гүлден осы кілемді жасау үшін 120 ерікті қатысты. Әкем Жапонияның Бельгиядағы елшілігінде жұмыс істеп жүргенінде мен осында дүниеге келгенмін. Қаншама тарихты көрген мына алаң бүгін гүлмен көмкерілді. Шеке өзім үшін мұның мән маңызы зор. Фестивальдің дайындығына шамамен 1 жылдай уақыт қажет. Әуелі кілемнің макеті жасалып, гүл отырғызылатын жерлер дайындалады. Содан кейін барып бағбандардың жұмысы басталады. Кілемнен гүлді, құсты, айды тіпті желді көруге болады. Осы туынды арқылы жапондықтардың қоршаған ортаны, табиғатты қалай құрметтейтін көрсеткім келді. Пейзажды көрсеттім. Бельгиялық бағбандардың гүлзарын бірнеше күн ғана тамашалауға мүмкіндік бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, көлемі 1800 шаршы метрден тұратын кілем 15 тамызға дейін ғана қонақтардың көз қуанышы бола алады. Талғатбек Абдықожаев, Асем Хасенқызы, 24 KZ.